Баршаңызға сәлем! Сіздермен бірге бүгін беляши дайындайтын боламыз. Бізге керекті 1 стакан су, 1 шай қасық тұз саламыз, 1 ас қасық ашытқы саламыз. Үстіне ұнымызды құйып, жұмсақ қамыр илейміз. Оның үстіне 2 ас қасық сұйық май құямыз. Қамырымыз дайын болды. Ары қарай салмамызды дайындаймыз. Бізге керекті 2 пияз. Оны блендерға салып езіп аламыз. Дайын болған пиязымызды фаршқа қосамыз. Оның үстіне дәміне қарай тұз, бұрыш саламыз. Жақсылап араластырамыз.